Сәлем, достар, сәлем баршаңызға. Менің есім Шынар, Асенова Шынар хобби арнасының жүргізушімін. Бүгінгі тақырып бізде табиғи витамин гүлдерге қалай береміз және не заттан табиғи витамин жасауға болады деген. Қыстың уақытында, күздің уақытында гүлдерге витамин қажет болады. Неге? Себебі көбінде күннің көзінен алмаған витамин жалпы да негізі 2 ай сайын гүлге витамин беріп тұру керек. Витаминді мен магазиннен сатып алмаймын. Ешқандай цветочный магазиндерден мына химический витаминдер алудың қажеті жоқ. Сіздерге осылай айтамын. Себебі ол постепенно гүлдің топырағы мен жапырағына, гүлдеріне беріледі де, ол ауаға қосылады. Ол өзінен кислород шығарады да, вредные дүниелерді ауадан өзіне сіңіріп тұрады ғой гүл. Сол үшін де гүлді көбінде үйде өсіреді пайдасын білген кісілер, ал көбінде білмеген кісілер оны декоративный деп сәндік үшін қойып қояды. Енді қараңыздар, химический витаминді алмасақ, енді басқа қандай дүниеден витамин аламыз деген сұрақ болады. Менің каналымда өте көп деген табиғи витаминдердің рецептілері бар. Соны көрсеңіздер болады каналыма өтіп. Менің каналыма алдымен тіркеліп алыңыздар, қоңырау белгісін басып алыңыздар. Бұрыннан бері көріп келе жатқан менің көрермендерім біледі, что менің каналымда осындай пайдалы дүниелер бар екенін. Бұл үшін кеше бізге үйімізге гранат келді. Қараңыздар, кәдімгі анар, анар жемісі. Осының ішіндегісін балаларға өзімізге жеп аламыз да, осының мынандай пленкалар бар. Мынандай пленкалар бар, және де осындай қабықтар бар. Енді қыздар, мен сіздерге былай айтамын. Йоты өте көп жеміс болып есептеледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өте сүйіп жеген жеміс, анар жемісі. Пайдалы болғаннан кейін мұсылмандардың ұлысы, иә, біздің жол көрсетуіміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бекерден бекер сүйіп жемеген болар. Бұның пайдасын білген адам организміне міндетті түрде ішіндегісінде, және білесіздер ме, орыс халқы мына сыртындағысын кептіріп суға қайнатып суын да ішеді. Жалпы білмеймін, қазақтарда да бар ма олай істейтін. Негізі мынаның қабығын қайнатып ішкен су, яғни іш өтсе, одан кейін отравление бар ғой асқазаныңызда, бірдеңкеден уланып қалсаңыз, осының крепкий дозасы көмектеседі мынаның. Енді адамға осындай керемет дүниені пайдала беріп жатқан, ол гүлге де пайдасы бар, білесіздер. Енді өсімдіктерге қандай витамин бөледі және қандай пайдасы бар деген кезде сразу айтып өтейін. Өсімдіктерге бұл С витамин және темір, железа мынада және йод алуға болады. Неге десеңіздер, міне қарасаңыздар, мынаның бәрі бір күнде, мынау кешегі кешкісін алынған, бүгін кешке бір күннің ішінде йод уже қарайып жатыр, иә. Неге? Себебі бұның құрамында йод бар. Кәдімгі тілді неғып жереді, кермектендіріп жереді. Енді қараңыздар, бұны қалай дайындаймыз? Осыны осы қалпында сыртта таза ауада кептіріп, кептіргеннен кейін сақтаймын десеңіздер де, мысалы үлкен көлемде гранат, 1 кило гранаттың сырты қалса, 1 килосын бәрін дайындамаймыз ғой. 2 штук, мынау мына жерде 2 штук гранаттың сырты, мысалы қабығы. Соны қараңыздар, енді көп қалып жатса кептіріңіздер, кептіріп барып қолданасыздар. Енді қараңыздар, міне осындай ұсақтарға майдалап турайсыз. Міне гранаттың барлығын ұсақтап осылай турап аласыз да. Мындай пленкалар да бола береді арасындағы, және қабығы да бола береді. Барлығын ұсақтап турап аласыздар да, осындай мынандай емкісқа саласыздар. Міне қараңыздар, мен барлығын турап болдым. 1 литрдан көптеу. Қазір енді қараңыздар, бұны дайындау үшін қандай су құю керек? Бұны дайындау үшін қайнатылып, қайнағаннан кейін бір 20 минут суытылған, яғни тыныштықта тұрған, қайнап болғаннан кейін 1-де 700 мл су, мына тефальдар. Осының үстіне осы қайнақ суды осылайынан құямыз. Міне 700 мл қалды, 1 литр су кетті. Міне қараңыздар, мынау 1-де 100 ба, сонда. Енді қараңыздаршы, мына жерде сразу бөлініп атқан, міне сап сары боп уже шығып атыр. Иісі, запық деген вообще күшті. Міне осындай табиғи дүниені жасаңыздар гүлдеріңізге. Адамның денсаулығына пайдалы дүние гүлге де пайдалы болады. Себебі біздің жанымыз бар ма, гүлдің де жаны бар. Ол да тірі, ол да адамды қуанта алады. Гүлдеп тұруымен, гүлдеуімен, жапырағының сочный болуымен, нәрлі жап жасыл болуымен, иә. Барлықтарыңыз білесіздер, осындай дүниемен мен енді алдағы уақытта көбірек видео түсіруге тырысам. Енді қолыма қалай доступны болып үйге керек мынау осындай дүниелер, мен сол ақпараттарымды біліп жүремін. Просто үйде болмағаннан кейін көбінде бөлісе бермеймін.
видеомды үзбей қарап жүріңіздер, каналыма тіркеліп алыңыздар, сол үшін қоңырау шабелесін басылаңыздар, каналыма тіркеліп. Сол кезде сіздерге уведомление барып тұрады, SMS болып барып тұрады, осындай адам, осындай видео салып атыр деп, сол кезде көре қоясыздар YouTube-тан. Одан кейін айтатыным, мына әбден ауасы шығып, пузырьлардың бәрі міне өстіп сыртқа шығып, мынау тұнады. Енді бұны қалай құямыз? Әбден комнатный, яғни бөлме температурасында тұрғанша суытамыз. Суытқаннан кейін осы 1 литрдің үстіне тағы 1 литр су құйып, кез келген гүлдеріңізді суара бересіздер. Бетіне себуге болады, жапырақтарына, гүлдеріне. Қорықпай істей беріңіздер, онда тұрған ештеңке жоқ. Бетін жауып қою керек пе? Бетін жаппайсыздар, бір суткаға қоясыздар. Қазір мысалы кешкі сағат 7 болса, ертеңгі кешкі сағат 7-ге дейін тұру керек. Гүлдеріңіз азғантай болса, азғантай қабықпен алып жасаңыздар, және бірге бір жасаңыздар. 0,5 су құйсаңыздар, жанына тағы да 0,5 су құю керек. Себебі бұл кипяток-пен жасалғаннан кейін, қайнақ сумен сразу мына қайнақ суға мына жердегі витаминдерін бұл бөліп бастайды, сосын тұндырып осылайынан қойып қоясыздар. Мындай ауырып тұрған гүлдер болады ғой, енді ауырып сигнал беріп сіздерге, мен ауырып тұрмын деп, жапырақтары бір мыжырайып гүлдемей, сондай бір гүлдеріңіз болса өте керемет, екі есе күшті көмектеседі. Себебі бұл С витамині бар құрамында, яғни бұл антибиотик, былай айтқанда бір жағынан антибиотик қызметін атқарады. Сондай жапырақтарын сүртсеңіз де болады, жапырақтарына сепсеңіздер де болады. Сосын бұл су тағы да тамырларының шіріп кетуінен сақтайды. Енді бір плесен пайда бола бастайды ғой гүлдеріңіздің жа топырақтың бетіне. Сол кезде әбден топырақты кептіріп алып, келесінде осындай сумен суарсаңыздар, енді шіріп бастаған тамырды, сол жердегі көгерген микробтардың, вирустардың барлығын мына жердегі витамин свойстволар барып жеңетін болады. Енді жалпы осындай дүниені жасап тұрыңыздар. Гүлдеріңізге келесі видеода кешкенше қош, сау саламатта болыңыздар.